Әлем бойынша инженерлік саладағы кез келген жаңалық ең әуелі ағылшын тілінде жарық көреді. Ал бұл инновациялық технологиялар бізге жеткенше біраз уақыт жоғалтып ескіріп қалады. Сондықтан қазір жас мамандарға ағылшын тілін білу заман талабы. Қарағандыдағы мемлекеттік техникалық университетте өткен халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция осы тақырыпқа арналды. Алқалы жиын таза ағылшын тілінде өтті. Оған Гонконг, Ұлыбритания, Токио, Колорадо университеттерінен білікті ғалымдар және 300-ге жуық жас инженерлер, магистранттар қатысты. Бұл күні сондай-ақ Skype арқылы дүние жүзіндегі басқа да алдыңғы қатарлы білім ордаларының профессорлары дәріс оқыды. Ал жас ғалымдар ағылшын тілінде өз жобаларын қорғады.